Уралда психотропты және наркологиялық заттарға тәуелді тұлғаларды оңалту бөлімі ашылды. Облыстық психикалық денсаулық орталығының базасындағы оңалту бөлімінде қазір 42 емделуші медициналық көмек алуда. Толығырақ алдағы сюжетте. Бұрынғы есірткіге тәуелді болғандар облыстық психикалық денсаулық орталығында ашылған оңалту бөлімінде 2 аптадан аса уақыт жатып емделіп, құлан таза айығуға мүмкіндік алады. Ал дәрігерлер нәтижетегі адамның өзіне байланысты екен айтады. Себебі тұлғаның ортасы мен өмірін өзгерту өз қолында. Результаты есть. Излечение это возможно. Орталықтың жұмысын бастағанына көп болған жоқ, алайда 4 келушіміз бар. Оларға психологиялық кеңес пен өмірге деген құштарлықты одан әрі дамытуға кеңестер мен тренингтер өткізіледі. Бағдарлама әртүрлі, олардың жағдайына байланысты жүргізіледі. Мамандар бар, өзін қалыпты және салауатты өмір салтын ұстануға сенімділік пайда болған кезде үйлеріне жібереді. Оңалту орталығы 20 адамға арналған. Олар 2 аптадан 1 ай уақытқа дейін бірнеше маман бақылауында болады. Нәтиже жақсы дейді дәрігерлер. Өйткені өз еріктерімен оңалту орталығына келетіндердің қарасы көп. Алайда жылдан жылға есірткіге елтушілер қатары артып келеді. Қазір бұл орталықта 700-ден аса нашақор есепте тұр. Оларға емдеу курстары толықтай жүргізіледі. Тажалға арбалғандардың дені ер адамдар екен. Жастар да әртүрлі. Тепсе темір үзетін 17-18 жастағы жігіттерден бөлек 50-ді еңсерген ел ағаларының жасындағы азаматтар да бар. Мұнда бұдан бөлек 10 жылдан бері метадон арқылы емдеу жұмыстарда нәтижесін беріп келеді. Осы уақытқа дейін 200 адам осы курстан өтіп қалыпты өмірге қайта оралған. У нас есть пациенты, мы видим, у нас есть... 200 адам емдеу курсынан өтті. Қазір 42 жанмен жұмыстанудамыз. Осы бағдарлама арқылы көпбалалы жанұяның ата-аналары толықтай емдеу курсынан өтіп, еңбекке араласып кетті. Және жастардың арасында да құлан таза айыққандар бар. Біз демалыссыз медициналық көмек көрсетеміз. Тағы да айта кететін жөн, адамның өзгеруі өзіне байланысты. Біз қолдан келгенді аямаймыз. Алдағы уақытта бұрынғы нашақорларды оңалту орталығы бірнеше жобаны қолға алмақшы. Себебі келушілердің ем-домының нәтижелі болуына, олардың ойын барынша өзге бағытқа аударып, еңбекке араластырып, өмірдегі қоғамдағы орын тауып беру сеп болмақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабырев, ТДК 42 телеарнасы.